Арыстағы жарылыстан жараланған балалардың бірін бүгін санитарлық авиациямен Нұр-Сұлтан қаласына жеткізеді. Науқас ана мен бала ұлттық ғылыми орталығында ем алады. Тағы бір азаматты Алматыға ауыстыру жөнінде шешім қабылданған. Бұл туралы бүгін денсаулық сақтау министрі Елжан Біртанов мәлімдеді. Оның айтуынша, жарылыстан зардап шеккендердің арасында 9 адамның денсаулығы ауыр деп бағаланып отыр, 4-і бала. Ресми мәлімет бойынша бас аяғы 409 адам медициналық көмекке жүгінген екен, оның 64-і қазірде ауруханаларда ем қабылдап жатыр. Министрдің айтуынша науқастарға үздік деген дәрігерлер тиісті көмек көрсетуде, және Түркістан облысына төтенше жағдайға байланысты біліктілігі жоғары тағы да бірнеше бригада жіберілген. Жалпы ауруханаларда жатқан адамдың 90%, 64 науқастың 56%. Ол түрлі-түрлі жарақаттар алған. Ол әрине келешегі емдеудің нәтижесі сол жарақаттың күрделігіне байланысты. Сонымен қатар 6 науқас түтімен уланған, және 2 науқас отпен күйген. Сонымен радиоактивтық заттардың нәтижесімен немесе зиянымен жатқан науқастар жоқ.